Павлодарда барлык деңгээдеги мәслихат депутаттарының биринчи форумы өттү. Бул депутаттар 90-дан астам мәселе көтөрүп, анын оң чечилүүнө ыкпал эткен. Өңүрдө 58 аул таза ауыз суу менен камтылмаган, элди мекендерде жол, интернет жана уялы байланыш мәселелери де өзөктү. Аталмыш түйткүлдөрдү чечүү максатында бул 27 жоба колго алынды. Буган казнадан 15,3 миллиард теңге бөлүнгөн. Интернет жүйесінің желісінің сапасы, соның сапасының төмен екені, сосын Шалғай ауылдардағы жоқтығы, туризмді дамыту саласы бойынша айтқаны, бүгінгі күні туризм тек жазғы ғана маусыммен жазғы ғана көрсетіледі. А мысалы қысқы күні сакралды туризм бізде айтқаны көптеген қасиетті жерлер бар ғой. Оны көктемгі күзгі күндерде жасауға болшет. Басқа да сондай сұрақтар көтеріліп жатыр. Шығыс Қазақстанда жаңа екі аудан пайда болды. Марқакөл және Қатонқарағай. Депутаттар шекаралық аудандардың инфрақұрылымын қайта жандандыру мәселесін күн тәртібіне қойды. Қарапайым тұрмысқа лайықты жағдай жасалмаған соң әлеуметтік саланың жас мамандары өлкеге аяқ басқысы жоқ, ал бұл елді мекендердің қаңырап бос қалуына ықпал етеді. Сондықтан дамудың жол картасына медициналық мекемелер мен мектеп салуды енгізу керек десті халық қалаулылары. Бұл өңірлік форум жалпы мына сыртта алыста жүрген депутаттарды мынау аудан орталығындағы облыс орталығындағы адамдармен бір-бірімен жақындастырып өзінің сөздерін тікелей билікке жеткізуге үлкен мүмкіндіктер тудырып жатыр. Осындай форумдар жиі-жиі болып барлық деңгейдегі депутаттардың басын біріктіргенге үлкен жұмыстар атқаратына сенімдімін.